жемқорлықтың есі мүңкіп тұрған жоба. Елордадағы ең ірі құрылыс қалайша жемқорлықтың ескерткішіне айналды? Проблема оның бағасында болды. Халық ЛРТ-нің құны қанша тұратынын білгенде, оның тиімділігі маңызды болмай қалды. Айыптаушы тараптың мәліметінше, жемқорлар 5 миллиард теңгеден астам қаражатты жымқырған, ал осы іс бойынша негізгі айыпталушылар әлі қашып жүр. Қысқаша айтайын, олар халықаралық іздеуде, Интерполдың тізімінде бар. Өкінішке қарай, бізде қылмыскерлерді ұстап, экстрадициялау жөнінде ГРЕКО-ға мүше елдердің барлығымен келісім жоқ. Мемлекет басшысы жобаны сынады, қате болғанын айтты. Енді әрі қарай не болады? Құрылысты бұзу уақыт пен ақшаны ысырап етуді білдіреді. Бұл жобаны пайдаланудың жолдарын ұсынатын отандық және шетелдік сәулетшілер мен урбанистерді шақырудан басқа амалымыз жоқ. ЛРТ-ны қалай жандандыруға болады? Құрылысшылар қандай ұсыныс айтады? Сәтсіз жобаны қаланың көрнекті құрылысына айналдыруға бола ма? Жоба бойынша біз 2020 жылдың жазында бас қаланың бір басынан екінші шетіне пойызбен қатынауымыз тиіс еді. Бірақ елордаға турист тартатын жеңіл рельсті көлік желісінің орнына сыбайлас жемқорлықтың ескерткіші пайда болды. Жұрт аяқсыз қалған құрылысты дәл осылай атап кетті. Біздің жұртшылықты, әсіресе елорда тұрғындарын қатты алаңдататын тағы бір мәселе ЛРТ құрылысы. Қарапайым инфрақұрылымдық жоба ел беделіне нұқсан келтіретін күрделі мәселеге айналды. Қазірдің өзінде қыруар қаражат жұмсалды. Несие алынды, шетелдік серіктестер алдында ауқымды шарттық міндеттемелер қабылданды. Жоба бастапқыда қате болды. Оны мойындау керек. Бұл құрылыстан сыбайлас жемқорлықтың иісі мүңкіп тұр. ЛРТ-ның құрылысы 2011 жылы басталды, бірақ бәрі бірден ойдағыдай болмады. Жұрт қарсылық танытты. Құны тым қымбат дейді сарапшылар. Мәселен, жобаның бастапқыдағы құны 1 миллиард 800 миллион долларды құраған. Проблема всегда была в его цене. Проблема оның бағасында болды. Халық ЛРТ-ның құны қанша тұратынын білгенде, оның тиімділігі маңызды болмай қалды. 1,5 немесе 2 миллиард долларға салынатындығының өзі жұрттың наразылығын тудырды. Ал аталған соманы одан басқа нысандарға, мәселен мектептерге, ауруханаларға, балабақшаларға жұмсауға болатын еді. Кейін белгілі болғандай, қарыз қалынған ақша құрылысқа жұмсалудың орнына ұрланған. Айыптаушы тараптың мәліметінше бюджетке келтірілген шығын көлемі 5 миллиард 600 миллион теңге. Былтыр 7 күдікті әртүрлі мерзімге сотталды. Кейін үкімнің күші жойылып, іс қосымша тергеуге жіберілді. Бүгінде 7 адам істі болып отыр. Ал басты айыпталушы ретінде танылған тағы 2 адам қашып жүр. Бұл елорда әкімінің бұрынғы орынбасары Қанат Сұлтанбеков пен Астана ЛРТ компаниясының бұрынғы басшысы Талғат Ардан антикор әлгі екеудің шетелде жасырынып жүргенін айтты. Қысқаша айтайын, олар халықаралық іздеуде, Интерполдың тізімінде бар. Өкінішке қарай бізде қылмыскерлерді ұстап, экстрадициялау жөнінде ГРЕКО-ға мүше елдердің барлығымен келісім жоқ. Қазір қазақстандық тұлғаларды іздеу, ұстау және тергеу бойынша шетелдермен келісім жасау бағытында жұмыс істеп жатырмыз. Қалалық прокуратураның мәліметінше жиналған айғақ құқық қорғау органдарына күдіктілердің үстінен қылмыстық кодекстің бірден бірнеше бабы бойынша іс қозғауға мүмкіндік берген. 176-шы бап ұйымдасқан топ құрамында қызмет бабын пайдалана отырып аса ірі көлемдегі бюджет қаражатын бірнеше рет ұрлау. 235-шы бап бірнеше қылмыс жасау мақсатында ұйымдасқан топ құру және басқару. 189-шы бап ұйымдасқан топ құрамында қызмет бабын пайдалана отырып, аса ірі көлемдегі бюджет қаражатын бірнеше рет ұрлау. 176-шы бап ұйымдасқан топ құрамында қызмет бабын пайдалана отырып, аса ірі көлемдегі бюджет қаражатын бірнеше рет ұрлау.
262 бап қызмет бабын пайдаланып ұйымдасқан қылмыстық топқа қатысу. 189 бап ұйымдасқан топ құрамында қызмет бабын пайдалана отырып аса ірі көлемдегі бюджет қаражатын бірнеше рет ұрлау. Ал жемқорлықтың ескерткіш аталып кеткен құрылыс қала тұрғындары үшін әбден жауыр болған тақырыпқа айналды. Президент тиісті тапсырма берді. Нужно принять оптимальное решение. Оңтайлы шешім қабылдау керек. Себебі құрылысты бұзу уақыт пен ақшаны ысырап етуді білдіреді. Бұл жобаны пайдаланудың жолдарын ұсынатын отандық және шетелдік сәулетшілер мен урбанистерді шақырудан басқа амалымыз жоқ. Елорданың урбанистика орталығы LRT жобасы бойынша ұсыныстар қабылдауға кірісті. Қызық идеялар түсіп те жатыр. Сәулет және құрылыс университеттерінің студенттері мен түлектерінің келген ұсыныстар да бар. Ал Қазақ бас сәулет құрылыс академиясы ең ұтымды үлгіге байқау жариялады. Бұл ұсынысқа қойылатын негізі талаптар қалыптасқан жағдайды терең зерделеу, жобаны сапалы талдау, әлемдік тәжірибені жіті зерттеп, елордадағы құрылысты сол үздік жобаларға негіздеу. Ең басты талап LRT-нің қазіргі бөліктерін құрылысы аяқталмаған жолды ұтымды пайдалана білу. Міне осындай шарттар қойып отырмыз. Бұл жобаның қала үшін әлеуметтік маңызы да ескеріледі. Жетекші сәулетшілер мен урбанистер әлемдік тәжірибені зерделеуде. Олар құрылыс аяқталмай, кейін кәдеге жараған көлік жолдарын зерттеп жатыр. Станциялар жаяу жүргіншілер жолы ретінде пайдаланылады. Ол жерге ландшафт элементтерін енгізген. Ал қазір бұл тұрғындар үшін өте қолайлы орынға айналған. Яғни жобаны жандандыруға сол арқылы айналаны адамдарға тартымды етуге болады. Қалай болғанда да ақшаны үнемдеу басты міндет. Сәулетші Аян Зікірин LRT орнына жаяу жүргіншілерге арналған саябақ салуды ұсынып отыр. Оның жобалауынша саябақ жоғарда болады. Меніңше, сол жағалау жаяу жүруге қолайсыздау. Бұл жақта өте үлкен жолдар бар. Даңғылдарды білесіз. Жаяу жүргіншілерге арналған жол тар. Сондықтан сол жағалаумен жүру ыңғайсыз. Ал егер жоғарыда саябақ салынса, ол азаматтар үшін өте жақсы болар еді. Нәтижесінде қала қонақтары сол жағалаудағы барлық көрікті жерді тамашалап, серуендей алады. Яғни мешет, Экспо, Бәйтерек және Абу-Даби Плаза мен ботаникалық бақты аз уақытта аралап шығуға болады. LRT-нің жолы осының барлығын қамтиды. Сәулетші айтқандай, жоғарыда саябақ салу үшін ең алдымен жедел сатымен эскалатор керек. Бірақ Аян Зікірінің айтуынша, бұл LRT құрылысын аяқтағаннан әлде қайда арзан болады. LRT қаланың көрікті құрылысына айналуға тиіседі. Туристер келгенде таң қалып, қызықтауы керек болатын. Алайда олай болмады. Экспо уақытында да елге келген қонақтар бұл жобаға таң қалды деп айта алмайым. Жоғарыда салынған саябақтар өзге елдерде бар. Мәселен, Нью-Йорктегі Хайлайн 10 жылдан бері жұмыс істейді және қаланы көріктендіре түсті. Саябақ құрылыстарға қарқын беріп, ауданға инвестиция тартуға ықпал еткен. Сам LRT легкорельсовый транспорт. LRT өзі жеңіл рельсті көлік. Трамвай және басқа да қоғамдық көлік түрлері елордаға қажет. Әйтпесе ұзын сонар кептелісті жиі көреміз. Қала өсіп барады. Менің ойымша ең тиімді жол әуежайдан ескі вокзалға дейін болар еді. Осылайша оң және сол жағалауды байланыстыруға болады. Қосшы мен қала маңындағы аудандарды біріктіру де өте маңызды. Қала өсіп барады. Сондықтан бұл мәселені қазірден ескеру керек дейді мамандар. Ал жаңа көлік түрін іске қосу бірнеше жыл уақытты қажет етеді. Жоба негізі ел үшін жақсы болар еді. Ал қала үшін LRT сияқты алып көлік құрылысын салу шешімі өте мұқият және жан жақты қарастырылуы керек. Халықтың пікірін ескеруде өте маңызды. LRT-ні іске қосқан кезде оның қызметіне қанша ақша жұмсалады. Міне осыны да есептеу керек. Себебі ол төлемнің барлығы азаматтардың салығы ғой. Сарапшылардың пікірінше, соңғы шешімді халықтың өзі қабылдауы керек. Тіпті дауыс беруі де мүмкін. Бәлкім қате жоба халықты жемқорлықпен күресте біріктіруі керек.